Ассалаумағалейкум, тікелей эфирде кешкі жаңалықтармен Ғани Өтепбайұлы, алда көретіндеріңіз. Стамбулда арнай жасақтың 5000 қызметкері қаладағы лаңкестердің орнын анықтау мақсатында кең көлемді операция жүргізді. Нәтижесінде 10 экстремист ұсталған. Еліміз Иранға инновациялық орталық үшін мерзімсіз пайдалануға ғимарат беруге дайын, ал Иран технологиялары бойынша бірлескен комитет құрудысында. Бүгін Қазақстан Иран бизнес форумы қорытындылан. Қазақстандық ғарышкер сынақшы Айдын Айымбетов ғарышқа ұшу алдында соңғы жаттығуларын пысықтап жатыр. Жауапты сынға тура бір ай 6 күн қалды. Алматы қаласының Наурызбай ауданындағы сел басқан көшелер мен үйлерді тазарту жұмыстары жалғасып жатыр. Төтенше жағдайлар комитетінің хабарлауынша Қарғалы өзеніндегі судың деңгейі де төмендеген. Аудан әкімі Қуаныш Қашқынбаевтың айтуынша жұмысқа шамамен 2000-ға жуық адам жұмылдырылған. Төтенше жағдай болған жерде құқық қорғау органдарының қызметкерлерімен бірге апатты медицина орталығының және жедел медициналық жәрдем бригадалары кезекшілік атқаруда. Тасқын судың кесірінен Наурызбай ауданындағы коммуналдық инфрақұрылымдардың бірқатары істен шыққан. Электр желілері үзіліп, бірнеше трансформатор су астында қалды. Төтенше жағдайлар комитетінің мәліметіне сай 3000 абонент электр жарығынсыз отыр. Қазір электр желілерін жөндеу жұмыстары жалғасуда. На данный момент қазіргі кезде су астында қалған үйлер туралы нақты мәлімет жоқ. Селдің салдарынан келген шығынды есептеумен екі комиссия айналысуда. Алдын ала мәлімет сәл кейінірек болады. Су құбырларына да зақым келген. Қарағайлы ауылының тұрғындарына тіршілік нәрі су таситын машинамен жеткізілуде. Мұндай көлік ауылдың бірнеше жеріне қойылған. Біз атауының басында балдар сол кішкентай балдар кім жуайық деп сол су жетпей жатыр енді. Міне жақсы болды. Хоть су алып келе жатырмын. Су жоқ, барып трубалар жарылып кеткен. 5-16 машина бар. 5-16 екі рейс жасадым баға таң атқалы. Екі рейс. Алматыдан тасып жатырмыз. Арындаған тау өзенінің суы әлі лас. Селдің салдарынан жеті көпір мен жаяу өткінші жолы қираған. Бір көпір қазір апатты жағдайда. Тасқын судың негізгі қарқыны Қарағайлы ауылындағы мына Алмалы көшесімен жүрген секілді. Қалың тастың арасынан машина, трактор және өзен жағасын бекіткен темір торларды да көруге болады. Бүгін түске дейін тракторшылар ауылдағы Қасым Тәжиев пен Алмалы көшелерінің қиылысқан тұсындағы жолды кесек тастардан тазартып, өзеннің арнасын толық бекітіп бітті. Енді қатты зардап шеккен көшені тазартуға кіріседі. Арнайы техникасыз үлкен тастар мен балшықты шығару мүмкін емес дейді Алмалы көшесінің тұрғындары. Тастар ана жаққа келе бастағанда біз уже балаларды алып, үстімізде не бар, сонымен айтып кім қайда қашты, кім машинамен қашты, балаларды алдына тау жаққа қаштық. Біз кеше міне балаларды апарып сатық, өзіміз мында күйеуіміз екеуміз, жолдасым екеуміз сол жақта қуындық міне. Қазір ауыл тұрғындарының бірқатары туысқандарын паналаса, енді бірқатары номері 176 мектеп пен аудандағы 3 қонақ үйге жайғастырылған. Ал баспаналары құрғақ отбасылар үйлеріне қайтып оралып жатыр. Ұлан Нарынбек, Нұрдәулет Жақсыбаев, хабар Алматыдан. Нұр Отан партиясының Алматыдағы филиалы селдің залалы тигендерге көмек көрсетпек. Партиялықтар қаланың әр ауданында 8 қосын ашып, сол жерлерде зардап шеккендерге жылу жинайтын болады. Еріктілердің көпшілігі селден аман қалған баспаналар тастар мен балшықтан тазарту жұмыстарына жұмылдырылады. Мәселен, дәл қазір Таусамал және Қарағайлы ауылдарының тұрғындары көмекке зәру. Сондай-ақ партия мүшелері Наурызбай ауданында жедел штаб құрып, Алғабас пен Каменка тұрғындарына қол ұшын беруде. Партия мүшелері әзірге бір күндік жалақыларын аударатындарын мәлімдеді. Өзгелердің де көмектен бейжай қалмауын қалайтындықтарын да айтты. Арнайы комиссия құрылатын болады. Біз халық неге мұқтаж екен, не қажет екен, нақты әрқайсынан сұрап білуіміз керек. Олардың еш кінәсі жоқ. Мемлекет болғаннан кейін әрбірін қамқорлық қалып ақша бөлу керек. Тіпті жаңа оқу жылына да зардап шеккендердің бала шағасын даярлауға көмек қыламыз ба, қарастыруға жет. Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Бердібек Сапарбаев жұмыс сапарымен Жамбыл облысына барды. Таразда үкімет басшысының орынбасары алдағы уақытта тойланатын Қазақ хандығының 550 жылдығына дайындықты көріп атқарылып жатқан жұмыстар барысымен танысты. Атаулы күн Әулиеата жерінде қазанның 9 мен 10 аралығында өтпекші. Аймаққа талай елден мәртебелі меймандар келіп, мән-маңызды терең түрлі шараларды ұйымдастырады. Тойға жиылған дүйім елді таңғалдыру үшін бәрі жоғары деңгейде болуы тиіс. Сондықтан да Бердібек Сапарбаев әр нысанның басында болып, әр қайсысының әзірлігін байқады. Бұл материал қазір эфирге дайындалық үстінде, әзір болғанда беретін боламыз.
Бүгін Стамбул полициясы мен арнай жасақтың 5000 қызметкері қаладағы ланкестердің орнын анықтау мақсатында арнай операцияны бастады. CNN-нің мәлімдеуінше, қамау жұмыстарын жүзеге асыруда тараптар арасында атыс болып, бір адам өлім құшқан. Ирак пен Ливан террористік тобы және күрдтердің экстремистік ұйымы орналасқан деген күдікпен барлығы 140 мекенжай тексерілген, әзірше 10 экстремист ұсталған. Сонымен қатар Сирия мен шекаралас аудандағы Ирак пен Ливан террористік тобының орналасқан жерін бомбалау мақсатында Түркия әуе базасынан әскери ұшақтардың көкке көтерілгені мәлім болды. Америка президенті Барак Обама мен Түркия елінің басшысы Реджеп Тайып Эрдоған Ирак және Левант террористік тобымен жұмыла күресуге байланысты келіссөздер жүргізуде. Бұл туралы Ақ үй қызметкерлері мәлім етті. Алайда Вашингтон тараптардың қандай шешімге келгені жайында ашып айтқан жоқ. Түркияның ақпарат құралдары екі жақтың мәмілеге келгені туралы ақштың әскери әуе күштеріне Инсирліктегі әуе базада тұрақтауға рұқсат берілмеген жайында мәлімет таратуда. Анкара ақша әуе күштеріне жергілікті әуе жолдарынан ұшқышсыз құрылғыларды ұшыруына келіскен. Түркия террорлық әрекеттер Сирия президенті Башар Әл-Асад тақтан кеткен соң ғана тыйылатынын айтады. Ал Вашингтон бірінші кезекте Ирак пен Левант террористік тобын жоюды мақсат тұтатынын жеткізуде. There are a few things I can say about this. The president did obviously. Инсирлинг сол аймақтағы өте маңызды нысан екенін түсінікті. Алайда бұл мәселеге байланысты сіздерге айтар жаңалығым жоқ. Мен екі президенттің телефон арқылы Ирак және Левант террористік тобына қарсы бірге әрекеттену туралы келіссөздерді жүргізіп жатқанын айтқым келеді. Алматыда бүгін Қазақстан-Иран кәсіпкерлері арасындағы іскерлік форум аяқталды. Бизнес-форумға ирандық жетекші компаниялардың өкілдерімен қатар ғылым саласының мамандары, мемлекеттік қызметкерлер қатысқан болатын. Оңтүстік Астанада 3 күн бойына нендей мәселелер талқыланды? Ирандықтар елімізге қанша сомма көлемінде инвестиция құюға келісті? Тараптар жиында қандай қорытындыға келді? Осы және өзге де сауалдарға әріптесім Нұрбек Байбосын жауап іздеп көрген болатын. Тілшіміз қазір тың ақпараттармен бізбен тікелей байланысқа шығатын болады. Нұрбек. Рахмет, Ғани. Алатау бөктерінде аяқталған халықаралық маңызды жиын өз нәтижесін бергендігі анық. Олай деуге себеп те жоқ емес. Қазақстанға Иран кәсіпкерлері 500 миллион доллар инвестиция алып келеді. Осы тұрғыда бірнеше маңызды жобаларға қол қойылған екен. Бұл ақпарды алматылық әріптестерден білдік. Екі елдің мемлекеттік қызметкерлері, инвесторлары мен кәсіпкерлері 3 күн бойы іскерлік байланыспен ғана шектелген жоқ. Осыған дейін жаңалықтарымызда форум жұмысына Иран Ислам Республикасынан 35-тен астам инновациялық компанияның мемлекеттік органдар мен ұйымдардың жетекшілері қатысып жатқандығын жеткізген болатынбыз. Тараптар ғылымға көбірек көңіл бөлгендігі көрініп тұр, әсіресе ақпараттық технология саласына. Алдағы уақытта Иранның жоғары оқу орындарымен де байланыс нығая түсетін болады. Себебі инновация жоғары технологиялар бойынша Иран әлемге танымал мемлекет. Иран елінің университеттерімен жақсы қарым-қатынасты қазір жақсы деңгейге қойып жатырмыз. Оның мақсаты біріншіден жаңа технологиялар бойынша, инновациялар бойынша бірге жұмыс жасау, бірге үлкен ғылыми жобаларды атқару, сонымен қатар біздің студенттер оларға барып, олар студенттер бізге келіп, сонымен және де мұғалімдердің арасында алмасу. Нұрбек, осы форум Маңғыстау өңірінде де қатар өткендігі белгілі. Ол жақтағы жиыннан қандай нәтиже бар? Ирандықтардың форумды Ақтауда өткізу тегін емес, Ғани. Себебі елімізге тиесілі 4-ші мұнай өңдеуші зауыт осы Маңғыстауда бой көтереді. Оған Иран Ислам Республикасының, яғни кәсіпкерлері де үлес қоспақ. Сондай-ақ айта кетейік, бүгінгі жиында яғни Иран елдерінің, яғни Маңғыстау облысы мен Иран арасындағы тауар айналым небәрі 5 айда 11.16 миллион долларды құраған. Қазір Маңғыстауда Иранның 15 бірлескен кәсіпорны жұмыс жасауда. Жаңаөзен, Беркет, Горган теміржол желісі Қазақ-Иран экономикасын одан әрі дамыта түседі деп күтілуде. Запущенный в эксплуатацию Қазақстан, Түркіменстан, Иран темір жолы салынды. Бейнеу, Жезқазған шойын жолы тағы бар. Қазір Ақтау теңіз порты кеңейтілуде. Құрық портының негізі қаланып жатыр. Нұрлы жол бағдарламасы арқасында жасалған инфрақұрылымдардың барлығы біздің көрші елдермен тығыз әрі жан-жақты қарым-қатынас орнатуымызға мүмкіндік береді.
Маңғыстау өңіріне ауыл шаруашылығы жағынан көмектескіміз келеді. Бізде жылыжай шаруашылығы құс өнімдерін өндіруде жақсы жолға қойылған. Екі ел арасында біріккен кәсіпорындар ашуды жоспарлап отырмыз. Оған қызығушылық танытқан инвесторлар бар. Сонымен қатар Маңғыстау мен Мазандаран облыстары арасында жолаушыларға арналған тікелей әуе рейсін ашуды жоспарлап қойдық. Кәсіпкерлер үшін виза беру тәртібін жеңілдетсеңіздер деген ұсынысымыз да бар. Жалғастырайық. Сонымен шараның соңғы күнде Қазақстан жағы Иранға инновациялық орталық құру үшін мерзімсіз пайдалануға ғимарат беруді ұсынды. Ислам Республикасы болса, технологиялар бойынша бірлескен комитет құру бастамасын көтерді. Айта кетейік, Иран осы іскерлік форумның арқасында Еуразиялық экономикалық одақтың нарығына шығатын болады. Тағы да қоса кетейін, мұнда яғни Ақтауда өткізу тегін еместігін айтып кеттім. Себебі елімізге тиесілі 4-ші мұнай өңдеу зауыты осы Маңғыстауда бой көтереді. Оған Иран Ислам Республикасында үлесі бар екендігін айттым ғани. Бүгін облыс әкімі Алик Айдарбаев пен Мазандаран провинциясының губернаторы Раби Фалах Джелодармен ынтымақтастық туралы меморандумға қол қойылған болатын. Ғани, мендегі бар ақпарат осылай. Тұшымды жауабыңа рахмет. Бізбен тікелей байланыста болған әріптесім Нұрбек Байбосын болатын. Жалғастырамыз. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымына мүше болудың артықшылығын Америка, Қытай елдерінің даму қарқынынан көруге болады. Ал ұйымның пайда болуының басқасында болған Бельгия қазіргі жаһандық экономикалық дағдарысқа қарамастан көш бастап тұр. Халықаралық ұйымға мүше болудың пайдасы және біздің елмен әріптестігі туралы Меруерт Айтқазы әңгімелейді. Экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымына әлемнің 34 елі кіреді. Ұйым мүшелері экономикаға қатысты туындайтын мәселелерді ақылға салып шешуді әдетке айналдырған. 5 жылдан бері Америкада ұйымда. Осы уақыт аралығында елдің жалпы ішкі өнімі 3 есеге артқан. Ондаған жыл бұрын әлемдік аренада көзге түспеген Қытай, Үндістан және Бразилия бүгінгі таңда экономикасы дамыған алпауыттар қатарында. Ұйымның пайда болуының басы-қасында болған Бельгия болса, әлемдегі дағдарысқа қарамастан даму үстінде. Әлеуметтік салада, білім беру, денсаулық сақтау тұрғысынан да ұйымға мүше елдердің арасында көш бастап тұрған жайы бар. Бельгия еуроаймақтағы жалпы ішкі өнімі дағдарысқа дейінгі деңгейден асып кеткен аздаған елдердің бірі. Халықтың әл-ауқаты ұйымға мүше елдердегі орташа көрсеткіштен жоғары. Елдегі экономикалық жағдаймен қатар әлеуметтік және экологиялық салада қарқынды дамып келеді. Қазіргі туындап отырған дағдарыс кезінде корольдіктегі табыс теңсіздігі ұйымға мүше елдерден төмендеу. 30 дамыған ел қатарына кіруді мақсат тұтқан Қазақстанда экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымымен мемлекеттік басқару саласы бойынша серіктестік орнатып үлгергенін айта кеткен жөн. Еліміздегі Қазақстан президенті жанындағы академия ұйымның басқару мектептері жүйесіне тіркелген болатын. Осы ғаламдық жүйеге тіркелген елдердің қатарында Бельгия алғашқылардың бірі. Ұйымның басқару мектептерінің ғаламдық желісіне мүше елдер, оның ішінде қазір Қазақстан да бар. Үлкен артықшылыққа ие болады. Әлем бойынша 80 институт пен ақпарат және іс тәжірибе алмасу мүмкіндігінен басқа, олар ұйымның айрықша құжаттарына, есептері мен жазбаларына қол жеткізе алады. Басқарудың барлық ұлттық мектептері мемлекеттік қызметшілерді дайындау және тренингтер өткізуде кеңінен қолданылып отырған басқа елдердің тәжірибесінен, идеялары мен саяси диалогтарынан хабардар болады. Бельгиядағы болжамды өмір сүру ұзақтығы 81 жыл. Бұл экономикалық ынтымақтастық және даму ұйымындағы орташа көрсеткіштен 1 жылға артық. Ал бельгиялықтардың өмірге қанағаттану деңгейі ұйымға мүше елдер арасындағы ең жоғарғысы. Біздің елімізде де осы көрсеткіштерді арттыру Қазақстанның әлемнің ең дамыған 30 елінің қатарына ену жолындағы негізгі мақсаттары мен міндеттеріне кіреді. Меруерт Айтқазықызы, Ернат Қашқынов, Жанат Эрнст, хабар Бельгия. Ал Англияда жұмысқа тұрудың өз машақаты бар түйіндемесін ұсынғанды таңдауда оның әлеуметтік желідегі белсенділігі назарда болады екен. Мысалы, аккаунты арқылы әлгі адамның мінез құлқы іскерлік белсенділігі зерделеніп, ойын қорытып барып, әңгімелесуге шақырады. Жетістіктерін желіде жария ұстағандардың жұмыс табу мүмкіндігі жоғары. Тіпті үміткерлердің аккаунттағы суреттерінде аса ден қойылады. Өзінің қоғамда қалай ұстайтыны фото рәсімінен танылады, дейді жұмыспен қамту агенттігінің мамандары. Қайырымдылық шараларына қатысқандығы және еріктілер арасынан табылуы қаперге алынады. Тіркелімде осындай белсенділік жайында сырын бөліскендердің ұпай түгелденбекке және аккаунттың керексіз дерекпен толып кеткенде қаламайтын сияқты. Қазақ елінен барған Медет Байжаханның әлеуметтік желідегі парақшасы оның іс тәжірибеден өтуіне көмектескен қоғамдағы өзгерістерге бейтарап қарамайтын біздің Медетті айтулы ұжым қатарына тартқан.
Ұлыбританияда кез келген батыс еліндегідей жұмыс беруші түйіндемеңе ғана емес, сондай әлеуметтік парақшаңа да қарайды. Себебі бұл да сенің жеке тұлғаңды, қызығушылықтарыңды, басқа адамдармен қарым-қатынасыңды танытатын құрал. Әлеуметтік тұрғыда белсенді болған сайын жалақысы жоғары, жұмыс табу мүмкіндігі мол болады. Мен тағылымдамадан өтетін жерді Фейсбуктегі достарымның достары арқылы таптым. Жеке парақшалардың мүмкіндігі шексіз. Жұмыс іздеу кезінде аккаунтқа басты сөздерді қосқан маңызды. Әр мамандыққа тән сөздер бар. Соларды дұрыс біліп жазған абзал. Жұмыс берушілер сол кілт сөздер бойынша іздейді. Қазақстанда бүгінде 144 елден келген 38 мыңнан астам адам жұмыс істеуде. Олардың ішінде ең көбі, немесе 32% Қытай азаматтары. Түркиядан келген жұмысшылар үлесі 12%-ға тең. Бұл туралы бүгін еліміздің денсаулық сақтау және әлеуметтік даму вице-министрі Біржан Нұрымбетов мәлімдеді. Қазақстанда біліктілігі жоғары шетелдік мамандарды тарту бағытында қандай шаралар қолға алынбақ? Тақырып тілшіміз тарқатады. Қазақстанда заң шеңберінде еңбек етіп жатқан 38346 азаматтың 63%-ға жуығы жоғары санаттағы мамандар, қалғаны білікті және маусымдық еңбеккерлер. Бүгінде елімізде жат елдің жұмыс күшін тарту үлесі республикадағы экономикалық белсенді тұрғындардың санына байланысты. Ол көрсеткіш 0.7%, немесе 64 мыңға жуық адам. Халықаралық тәжірибені ескере отырып, бұл жүйеге өзгерту енгізу көзделген. Денсаулық сақтау және әлеуметтік даму вице-министрі Біржан Нұрымбетовтың айтуынша, парламент қабырғасында күзде қаралатын заң жобасына сәйкес квота жалпы халықтың санына емес, экономиканың салалары бойынша белгіленбек. Және құжатта басқа да өзгерістер болады. Шетелдік мамандарды жұмыс беруші тартқан кезде рұқсат беру тәртібі қалады. Бірақ біз сол рұқсатнаманың орнына оны бір ақылы түрде, рұқсатнаманы ақылы түрде беруді енгізуді жоспарлап отырмыз. Ол дегеніміз, егер де сіз шетелдік жұмыс маманын тартып отсаңыз, сол үшін біздің бюджетке жарна төлейсіз. Жарна көлемі салаға әрі шетелдік маманның санатына байланысты белгіленбек. Сондай-ақ отандық еңбек нарығын қорғау мәселесі де жаңа құжатта қарастырылып отыр. Шақырылып атқан салада, немесе сол жұмыс санаттарында өзіміздің мамандарымыз жеткілікті болса, біз мөлшерін өте жоғары қоямыз. Егер де бұл салада жаңа шетелдік маман тартылып атқан бізге өзімізге қажет пе, ондай мамандықтарда біз өзіміз мүдделі болатын болсақ, ол жарнаның мөлшері төмендеу болады. Елбасы жүз нақты қадамында АҚШ, Канада, Австралия сияқты елдердің тәжірибесін негізге ала отырып, жоғары білікті шетел мамандарын тарту бағытында көші-қон тәртібін қайта қарауды тапсырған болатын. Осылайша еліміздің инвестициялық тартымдылығы арта түсет делінген ұлт жоспарында. Бұл өз кезегінде экономикалық ахуалдың жақсаруына оң ықпалын тигізеді. Достық Талғатұлы, Батырбек Ғаділбек, хабар. Жаңалықтарымыздан әрі қарай көретіндеріңіз. Жуырда еліміздің әскери соты 7 экс-әскеридің қылмыстық ісіне нүкте қоюы тиіс. Олар 15 жүк көлігін шекарадан заңсыз өткізбек болды деп айыпталып отыр. Қазақстандық ғарышкер сынақшы Айдын Айымбетов ғарышқа ұшу алдында соңғы жаттығуларын пысықтап жатыр. Жауапты сынға тура 1 ай 6 күн қалды. Халықаралық Астана әуежайының жұмыс кестесінде өзгеріс. Тамыз айында әуежай кешкі 10-нан бастап түнгі 3-ке дейін ұшақ ұшырмайды және қабылдамайды. Еліміздің әскери соты жыл басынан бері 160 қылмыстық іс қарады. Санаулы күнде, дәлірек айтқанда келер дүйсенбі күні 7 қазақстандыққа қатысты іске нүкте қойылуы тиіс. Әскери соттың төрағасы Сәкен Абдуллаевтың айтуынша, сезіктілер арасында 4 әскери, нақтырақ шекара қызметінің 1 офицері мен сержанты және 2 сарбаз бар. Олар 15 жүк көлігіне тиелген заттарды шекарадан заңсыз өткізбек болды деп айыпталып отыр. Егер күдіктілердің кінәсі дәлелденсе, 5 жылға дейін бас бостандықтарынан айырылуы мүмкін. Остальные в основном это граждане Киргизстана. Шекар әскерлерінің 4 қызметкерінен бөлек Қырғыз Республикасының 15 азаматы ұсталды. Дені жүргізушілер, олар екі ел арасында заңсыз тауарлар легін тасымалдаумен айналысқан. Қалғандары біздің азаматтар. Жамбыл облысы Мерке ауданының тұрғындары. Қазір екеуінен басқасының бәрі қамауда отыр. Бұған қоса әскери соттың мәліметінше, қазір 547 миллион теңге жымқырған қорғаныс күштері офицерлерінің ісі қаралуда. Олардың карталық шотқа негізсіз ақша аударып келгендері белгілі болды. 66 томнан тұратын істе 51 адам куәлік етуде. Қазір 8 күдіктінің 6-ауын Жамбыл облысынан Астана қаласына жеткізу туралы қаулы қабылданды.
Халықаралық ақпараттық технологиялар университетінің Зерде холдингіне тиесілі акциялар пакеті сатылымға шығарылады. Бұл туралы холдингтің басқарма төрағасының орынбасары Зарина Құрғанбекова мәлім етті. Зерде холдингі жекешелендірудің екінші толқын аясында университеттің өз иелігіндегі 33.35% акцияларын сату туралы шешім қабылдаған. Электронды бәссауда мемлекеттік меншік реестрінің 3w.gosreest.kz порталында өткізіледі. Тәуелсіз сарапшылардың бағалауынша университеттің құны 822 миллион 709 мың теңге. Сауда 2015 жылдың қыркүйегіне жоспарланған. Халықаралық ақпараттық технологиялар университеті арғарай мемлекеттің қолдауынсыз жұмыс жасауға қауқарлы. Сондықтан осы шешім арқылы мемлекеттің нарықтағы үлесін азайтуды көздеп отырмыз. Тендерге кез келген азамат қатыса алады. Халықаралық ақпараттық технологиялар университеті Орталық Азия өңіріндегі жетекші мамандандырылған оқу орны. 2009 жылы Алматыда ашылған білім ошағы ақпараттық технологияларды терең меңгерген, ел экономикасын өркендетуге қабілетті, ағылшын тілін жетік білетін жаңа буын мамандарын дайындайды. Университет студенттері 2013-2014 жылдары халықаралық байқауларға қатысып, жүлдері орындалды, иеленді. Қазақстан Республикасы премьер-министрінің орынбасары Бердібек Сапарбаев жұмыс сапарымен Жамбыл облысына барды. Таразда үкімет басшысының орынбасары алдағы уақытта тойланатын Қазақ хандығының 550 жылдығына дайындықты көріп, атқарылып жатқан жұмыстар барысымен танысты. Атаулы күн Әулиеата жерінде қазанның 9 мен 10 аралығында өтпекші. Аймаққа талай елден мәртебелі меймандар келіп, мәні маңызды терең түрлі шараларды ұйымдастырылады. Тойға жиылған дүйім елді таңғалдыру үшін бәрі жоғары деңгейде болуы тиіс. Сондықтан да Бердібек Сапарбаев әр нысанның басында болып, әрқайсысының әзірлігін байқады. Алыстан келген қонақтар алғашқы боп қалдайтын әулеті әуежайы күрделі жөндеуден өтуде. Мұнда жолаушыларға арналған терминал жаңартылып жатыр. Жұмыс қарқыны жақсы, нысан қыркүйек айында толықтай аяқталуы тиіс. Ал Шымкент жақтан келген көпшілік Тараздың оң жақ қақпасынан кіреді. Оны тойға тарту ретінде оңтүстік Қазақстан облысы ретке келтіріп жатыр. Сендер мынаны толығымен негізі қала әкімшілігімен, облыс әкімшілігімен келісім бар, осының бәрін бекітеміз. Бұл маңға жақын тұста айтулы датаға арнайы бой көтеретін үлкен монументтің құрылысы басталған. 3,5 гектар жерде Қазақтың хандық құру кезеңіне арналған еңселі ескерткіш орналасады. Ал шаһар төріндегі тұңғыш президент атындағы саябақ мерекеге орай тіптен құлпыра түспекші. Мұнда тарихи композициялар көрініс тауып, Қытайдан арнайы керуен кеп тоқтайды. Жалпы Тараз қазір құмырсқаның елеуіне ұқсайды. Еліміздің барлық облыстары тойға қосқанымыз деп, шаһардың әр жерін ретке келтіріп жатыр. Бұл ретте премьердің орынбасары жергілікті кәсіпкерлерге осы тірліктен шет қалмауды қатаң ескертті. Барлық шаруаны берілген жоспарға сай бітіру қажеттігін айтты. Іске жауапты мамандар керек болса, нысан басында түнеп, тірліктің тоқтамауын қадағалауы тиіс. Бұл тек тараздық шенеуніктерге ғана қатысты әңгіме емес. Бүкіл қазақ еліне ортақ той болғасын, оны жақсылап өткізуге жұмыла кірісу қажет. Барлық облыс пен құзыретті орган өкілдерінің қатысуымен өткен жиында Бердібек Сапарбаев жұмысты жеделдетуді тапсырып, бүкіл нысандар 25 қыркүйекте толығымен дайын болу керектігін кесіп айтты. Уақыт өте аз. Екі ай ғана қалды. Екі айда олардың барлығын бітіру үшін күніне 24 сағат жұмыс істеу керек. Тараздың ауа райында, жағдайында 24 сағат жұмыс істеуге болады. Енді біраз жақсы жұмыстар істеліп жатыр. Жаңа көрдік, оны Маңғыстау, Қостанай, Қызылорда облыстары, ол сондай болу керек барлығы. Ертең бұл біздің елдігімізді көрсетеді. Біз осылай болсақ ел боламыз, бір-бірімізге көмектесеміз. Алқалы жиыннан соң үкімет басшысының орынбасары Жуалы ауданына ат басын бұрды. Онда ол Батыр Бауыржан Момышұлының мұражайына бас соғып, біртуар тұлғаның рухына тағзым етті. Осы жерде әлеуметтік сала мамандарымен жолығып, жағдайларын сұрап білді. Әлемдегі қаржылық дағдарысқа қарамастан, үкімет халықтың алдында мойнына алған әлеуметтік жауапкершілікті толықтай орындауға барын салуда. Әсіресе елдің денсаулығы мен білім беру ісіне көңіл ерекше. Мұны ауылдық жерлердегі мамандар да жіті түсінулері тиіс. Кездесу соңында Бердібек Сапарбаев жиналғандарға осы мәселені естен шығармай, олардың ел дамуына ерінбей еңбек ететіндіктеріне сенім білдірді. Нұржан Мергенбай, Тимур Сейілхан, Бақытжан Бапаев, хабар, Жамбыл облысынан.
Ғарышкер сынақшы Айдын Айымбетов космоста бағындырамын деген мақсатын бұлжытпай орындау үшін мүлтіксіз дайындық жүргізіп жатыр. Осымен екінші ай Мәскеу қаласында біліктілігін шыңдап жатыр. Союз кемес 42-тің бірінде ғарышқа жол тартады жауапты сынға тура бір ай 6 күн уақыт қалды. Айымбетов күніне 9 сағаттан демалыссыз жаттығу үстінде халықаралық ғарыш стансасының америкалық сегменті бойынша сынақтарды сәтті тапсырған қазақстандық ғарышкер ресейлік орталықтардың да тапсырмаларын мұқият меңгеруде. Мәскеуде дайындық 3 апта созылады. Тамыздың 19 күні Айымбетовтің экипажы Байқоңырға ұшады. Онда ғарышқа әзірліктің соңғы кезеңі жүргізіледі. Арымға сенетін полковник Айдын Айымбетов алдын ала авторлық қолтаңба бермейтінін айтады. Ал тылсымға толы ғарышқа аттанғанда өзімен бірге кіші қызының өз қолымен тіккен ойыншығын ала кетпек. Ғарышкер оны жер бетіне аман есен оралатынының нышанындай көреді. Ұзақ жылдар бойы талпынып ойға алған жоспарымды жүзеге асырғалы тұрғанда әрине толқисың. Бір жағынан кеудемді қуаныш та, мақтаныш та кернейді. Ал ең бастысы бүкіл бір елдің атынан ұшатындықтан үлкен жауапкершілік. Елімнің сенімін ақтап, абыройын көтергім келеді әрине. Астана әуежайының жұмыс кестесі өзгереді. Алдағы тамыз айының 19 мен 25 аралығында әуежай сағаты 22-ден бастап, түнгі 3-ке дейін әуе кемелерін ұшырмайды және қабылдамайды. Бұл өзгеріс әуежайдың ұшу-қондыру жолақтарындағы жарықты белгі беру жабдықтарын ауыстыру жұмыстарының жүргізілуіне байланысты. Мекеме мамандары аталған уақыт аралығында 21 бағыттың ұшу кестесіне өзгерістер енетінін айтады. Оның 8-і халықаралық рейстер. Бұл ретте әуежай қызметкерлері жөндеу жұмыстары қолайсыздық тудырып, рейстердің орындалуына кедергі келтірмейді деп сендірді. Жаппа жөнде жұмыстарын өткізу әзірге жоспарымызда жоқ. Ал алдағы жұмыстарда әуе тасымалдаушылары мен жолаушылар үшін ең қолайлы уақытты таңдадық. Өйткені кешкі 10 мен түнгі 3 аралығында рейстер саны көп емес. Еліміздің барлық өңірлерінде мерейлі отбасы байқауының іріктеу кезеңдері аяқталып, жеңіске жеткендер республикалық финалға дайындық көруде. Семейдің атынан Сағындықовтар өз өнерін ортаға салады. Әулетке тілшімізде ат басын бұрған еді. Привет! Как дела? Солнышко. Сағындықовтардың өнерлі отбасын Шығыс Қазақстанда бәрі біледі десе де болады. Ерлі зайыпты Марат пен Ольга әскери қызметкерлер. Шаңырақ көтергендеріне 18 жыл болды. 5 қыз тәрбиелеп отырған берекелі отбасының кенжесі небәрі 2 жаста ғана. Жануяда бәрі жақсы болса, өмірде бәрі жақсы болады деп ойлаймын. Біз жұмыс істегенде бәріміз бірге жасаймыз. Бауырсақ жасасақ та, үйден жинасақ та бәріміз біргеміз. Біздің отбасымыз өнерлі отбасы болғаннан кейін ба, осылай интернационалдық отбасы болғаннан кейін көпшілікке өте қызықты. Сондықтан біз өмірімізбен елдерге үлгі көрсетіп, қазір Семейге, Қазақстанға осылай танымалы болып жатқанымызға өте қуаныштымыз. Алайда Сағындықовтар отбасында музыканың алатын орны ерекше. Марат 10 жыл бойы әскери оркестрге жетекшілік етті. Қазір отағасы құрметті демалыста. Ал Ольга болса әлі күнгі әскери ұжымның жеке орындаушысы. Ата-анасының өнерге деген ерекше ықыласы балаларына да берілген. Сағындықовтар республикалық мерейлі отбасы байқауының аймақтық кезеңінде жеңіске жетуіне осы музыкаға деген махаббаты көп көмектескеніне сенімді. Қазір олар жобаның финалына қатысуға қызу дайындық үстінде. Онда Марат пен Ольга қыздарымен бірге Ұлы Абайдың әнін орындамақ ниетте. Қуанамыз әрине, өте қуанамын, мақтаныштым. Өлең айтқанын көрген сайын мен ылғи жылап отырамын қуанғанымнан сондай. Келініме де ризамын, өте жақсы. Инабатты, сондай сыйлап тұрады, апа деп тұрады. Қуаныштымын. Алда өнерлі отбасын мұқият дайындық пен күрделі сын күтіп тұр. Сағындықовтардың бүгінгі мақсаты мерейлі отбасы ұлттық байқауының финалында өз аймағы атынан лайықты өнер көрсетіп, туған қаласының атын шығару. Шығармашылық отбасы жоба ұйымдастырушыларын жаңа концерттік бағдарламасымен тәнті етпек. Жандос Жұмабек, Руслан Шахабаев, Медет Өмірханов, хабар Семейден. Жаңалықтарымызды хабардың сайтынан да көруге болады. Еліміздің бастарынан алыстамаңыздар ағайын.